Ақша. Әбеке, ассалаумағалейкум. Қалайсыз, Әбеке, жақсы? Жақсы. Байларды жақсы көремін. Қалайсыз, Әбеке? Бәрі жақсы. Денсаулығыңыз жақсы ма? Келген кезде қап-қара болып келгеніңіз, қазір сап-сары болып кетіпсіз. Рең басыңыз жақсы, Әбеке? Жақсы, Әбеке. Ау, сөйлесіңіз. Телефоныңыз тынбайды екен азынан кеше. Ей, 250 миллион доллар. Не деген ми қоқпайлы түсінбейді қайта-қайта әкел. 47 вагон кірпіш, 50 вагон керосин. Не түсінбейді торбыз. 250 миллион доллар. Неме? Айтшы ма? Ей, 250, болмайды екен. Маған болмайды екен, ондай сумма айтпаған ғой мен. Духым жетпейді екен оған. Біздікі сол 250 теңге ғой сол. 250 теңге қайда? Ей, 250 теңге қайда? Ана 250 миллион тілім келмей қалады. Неменеге қайта-қайта бері қарай түкіре бересің, ары қарап түкірсеңізші. Казахский клей дейді оны. Ары қарап клейлеңіз. Hey! Алды! Ой-я! Hey! Құдай-ай, сөзі қандай еді? Тілім ұшында тұрады, ұмытып қалсам болады. Неменеге ойланып отырсыз, айтсаңызшы. Тілім ұшында тұрады, ұмытып қалсам болады. Халықтан ұят А, болмай болды, болды, өтіңізші. Есіме түсті, кешіріңіз, айып етпеңіз. Айым! Йоу, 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 йоу. Hey! Құлақ салсаң сөзіме, тура қара көзіме. Уверенсің ба өз өзіңе, жауап бересің ба сөзіңе? Hey, айналайын жиенім, жақсы айтсаң сүйемін, жаман айтсаң күйемін, барма сенің күйеуің, айналайын жиенім. Рахмет.